Сонымен ел экономикасының негізгі капиталына 18 триллион теңге көлемінде инвестиция тартылған. Қаржының дені шикізаттық емес секторға құйылған. Бұл былтырғы көрсеткіш, дегенмен инвестицияның ішкі жалпы өнімге шаққандағы үлесі барған сайын азайып бара жатыр. Кеше үкіметтің кеңейтілген отырысында президент осылай деді. Ендігі міндет инвесторларды қағаз бастылықтан арылтып, қаржы құюға дайын ірі компанияларға бір терезе қағидатымен көмек көрсету. Қалталы азаматтарды отандық экономиканың қай салалары қызықтырады? Тілшіміз осы сауалға жауап іздеп көрді. $50 миллион артық қаржы салуға ниетті инвесторларды бір терезе қағидасымен жан-жақты қолдау көрсету керек. Яғни тиісті рәсімдерді жасау үшін уақыт кетірмей, оларды бір жерден жүргізу міндеттеледі. Бұл президенттің үкімет алдына қойған қатаң талабы болды. Мемлекеттік органдар пайдасы жоқ презентациялар мен іс-шараларды өткізумен әуестенбей, инвестиция тарту бойынша нақты іске көшуі керек. Мекеме басшыларының шетелге жасаған әрбір іс-сапары нақты нәтиже беруге тиіс. Сапар қорытындысы бойынша үкімет басшылығына немесе қажет болған жағдайда президентке есеп берілу керек. Үкіметке инфрақұрылым жоспарын қайта қарауды тапсырам. Негізгі басымдықтарды айқындап, стратегиялық маңызы бар жобаларға жеке инвестиция тарту мәселесін мұқият ойластыру керек. Тек аса қажет болған жағдайда ғана қаржылай қолдау шараларын қарастырған жөн. Елден заңсыз шығарылған активтерді қайтару инвестицияның тағы бір қайнар көзі болуы тиіс. Президент мұны да қадап айтты. Қазақстанды Еуразияның толыққанды көлік логистикалық және транзиттік хабына айналдыру стратегиялық міндеті тұр. Бұл ретте тиісті инфрақұрылымдарды да қалыпқа келтіру керектігі анық. Мәселен, Нидерландының кәсіпкерлері еліміздің теңіз порттарын жаңғырту ісіне қатысуға ниетті. Қазақстан орта дәлізді дамытуда жетекші рөл атқарады және осы бағыттың негізгі бөлігі болып табылады. Сонымен қатар Қорғас теміржол терминалы және Ақтау мен Құрық теңіз порттары да бұл дәліз үшін өте маңызды. Қазақстанның бізді серіктес ретінде танып, осы дәлізді бірлесіп дамыту жобаларына ашық шақырғанына өте қуаныштымыз. Италияда Қазақстанның ірі инвесторларының бірі. Соңғы 18 жыл ішінде Апеннин түбегінен тартылған қаржы көлемі 7,5 миллиард долларға жуықтады. Еуропалық одақтың үшінші экономикасы саналатын Италия бізге креативті индустрияны да дамытуға көмектесе алады. 2025 жылға қарай бұл саланың отандық экономикаға қосар үлесін 5%-ға дейін арттыру жоспары бар. Демек, шетелдік инвестиция бұл бағыттағы жобалардың көкжиегін кеңейтеді. Креативті индустрия – бұл талантты адамдардың атқарып жатқан жұмысы. Италияда бұл саланың жылдық табысы 47 миллиард евроға жетеді. Осы бағытта жұмыс істеп жатқан шағын және орта бизнес Италияны бүкіл әлемге танымал етті. Біз осы тәжірибемізді Қазақстанмен бөлісіп отырмыз. Компанияларымыз жақсы қарым-қатынаста. Қазір Қазақстан креативті индустрияға қыруар қаражат бағыттап отыр. Жалпы былтыр ел экономикасының негізгі капиталына тартылған инвестиция көлемі 18 триллион теңге. Өсім 14%-ға жуықтады. Қаржының дені шикізаттық емес секторға құйылған. Одан кейін агроөнеркәсіптік кешен, өнеркәсіп пен энергетика саласы. Ендігі міндет жаңа инвестициялық кезеңді бастап, ішкі және сыртқы қаржы көздерін ұлғайту. Бұл жаңадан құрылған инвестициялық штабтың негізгі міндеті. Риат Шони, Арман Ақшабаев, Ерлан Орысбаев, 24 KZ.